арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, армысыздар деп біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Дәл қазір бізде қонағымызда келіп студиямызға жайғасты. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қалалық құрылыс басқармасының басшысы Ербол Ахметов. Қош келдіңіз, аға. Қош келдіңіз. Саламатсыздар, телекөрермендер, Шымкент қаласының тұрғындары. Енді осы сізді арнайы бағдарламамызға қонақ ретіндегі шақырудың себебі осы құрылыс барысындағы мәліметтермен халықты таныстырсақ, көрермендеріміз таныстырсақ деген ниет болатын. Жалпы қала аумағында төтенше жағдай жарияланғаны белгілі. Өзіңіз білесіз, осы кезеңде құрылыс жұмыстары тоқтатылды ма? Жұмыс жүйелеріңізде қандай да бір өзгеріс болды ма? Осы төңірегінде айтып отырсаңыз. Иә, бүкіл қала бойынша емес, мемлекет басшысының тапсырмасы бүкіл Қазақстан бойынша төтенше жағдайлар жарияланғанымен құрылыс қарқынын төмендету бойынша тапсырма берілген болатын. Сол тапсырмаға сәйкес біздің қалада құрылыс қарқынын төмендеткен жоқ. Енді құрылыс барысында осы құрылыс жүргізу барысында қиыншылықтар көп болды. Өздеріңіз білесіздер, карантин болсын, шекараның бәрін жауып тастадық. Қалада машиналардың жүріп тұру қиыншылық туындады. Ең бастысы бізге жұмысшылар тапшылығы. Жұмысшылардың бәрі карантин болсын, үйінде отырып алып, ешкім құрылысқа шықпады. Бірақ сол қиыншылыққа қарамастан құрылыс қарқынын төмендеткен жоқпыз. Жұмысшыларды тасымалдарын ұйымдастырдық, жаңағы электрондық порталға енгізіп, списогін енгізіп, енгізіп, әйтеуір тасымалдаудың іс-шарасын бәрін жүргізіп, жұмысшыларды жұмысқа апарып, жұмыс қарқынын тоқтатпаудың амалын жасадық. Бүгінгі таңда, Құдайға шүкір, құрылыс қарқыны тоқтаған жоқ. Өндіріс кестегі жұмысшыларымызды атқарып жатырық. Белгіленген өзіміздің межеміз бар, сол межеге жетіп жатырық. Қиыншылықтар болғанымен құрылысқа еш тоқтатылған жоқпыз. Жұмыстар жүргізіліп жатыр, иә? Қала әкімді аралады, ол құрылыстардың бәрін аралап шығып, кемшіліктер болса бір штабқа шығарып, кемшіліктердің орындалу бойынша жұмыстар атқарылып, тапсырмалар беріліп, бұрынғыдай қарқын тоқтатпай жұмыс істеп жатырық. Енді байқап отырамыз, әлеуметтік желілерде де, жаңалықтарда да қала әкімі құрылыс нысандарын жиі аралап жүр. Жалпы көңілі толмаған жерлер немесе бітіп жатқан шараларға, жұмыстарға бағасын бергені қандай деңгейде болды? Өздеріңіз енді өзіңіз айтып өткен интернет желілерді көріп отырсыздар ғой. Қала әкімі жатпайды. Құрылыс нысандарын бәрін тұрақты бақылауында аралау жұмыстарын жүргізеді. Одан кейін ол кісі барып, сапасында өзі көңіл бөліп, аралап, кемшіліктерді сразу сол жерде айтып, мынаны орында, мынаны үйтті, мына жерін қалпына келтірін деген ұсыныстарын беріп, жүріп өздеріңіз оны байқап отыр, қала тұрғындары да байқап отыр оны. Бірінші ол кісінің тапсырмасы, қала әкімінің тапсырмасы сапа. Қаладағы салынып отқан нысандардың бәрінің сапасы. Өйткені көп бізге критика келеді, салынып отқан нысандардың сапасы туралы. Әр жерден су ағып кетіпті, мына жер түсіп қалыпты деген секілді. Өзіміздің мына қаламыздың ортасы, әкімшіліктің ортасындағы 2018 салынған бір үйлер бар еді, өздеріңіз білесіздер. Қала көркі депті, біреулер де шығарды оны. Сыртқы әрлеу жұмыстар түсіп қалған еді. Жалпы сөзбен айтқан кезде сары үйлер ғой. Сол үйлерді қала әкімі Мұрат Дүйсенбекұлы өзі барып, шешу жолдарын тауып, демеушілерді тауып, солар арқылы қазір бүгінгі таңда оны да қалпына келтіру жұмыстары жүргізіп жатыр. Сол сары үйлерді салған мердігер мекеме өз міндеттемесін дұрыс деңгейде орындамау үшін біз оны сотқа бердік. Сотқа беріп жеңгенек, ол кісі бізге апелляцияны шағым түсірді, оны да жеңдік. Сөйтіп қазір бүгінгі таңда мәжбүрлеп қалпына келтіру жұмыстары жүргізіп жатыр. Сөйтсек ол кісілер бүкіл Қазақстан бойынша сондай 10 нысаны бар екен. Қалпына келтіру керек, бірақ мойнына алған міндеттемесін орындамайды. Бұл айтқанда қашып жүр. Сондықтан енді ол қашып жүрсе, мына жақта халық зардап шекпеу үшін қала әкімі шешім қабылдап, бүгінгі таңда демеушілер тарапынан сол құрылған сол үйлерді қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл не дегенмен қала әкімі бүкіл қаланың құрылысын қатаң бақылауда ұстап отыр да. Өзі кіріп, шешу жолдарын ертерек тауып, сөз берді ме орындаудың амалын жасап, сондай жұмыстар атқарып жатыр бүгінгі таңда. Жақсы. Құрылысты салу кезінде жаңағы жүктеп берген, жаңа айтып отырсыз ғой, сары үйлерді салған мекемені сотқа бердік деп. Бұдан кейін енді сондай мекемелерге жауаптандырып бергеннен кейін ондай мекемелердің де сапасына, жұмыс барысына назар аудару деген бола ма сіздердің тараптарыңыздан? Енді иә, ол қатаң бақылауда, мына айтқанда орысша айтқанда урок для нас дейді ғой. Басымыздан өткізіп отырық қой. Сондайларды қалдырмау үшін қазір сол әр нысанға бір 3-4 технадзордан қойып, апта сайын өзіміз барып, сапасын қарап, түбінен шауып жатырық та, 3-4 кемшілік алып, осындай жағдай болмау үшін қазір басынан қадағалап отыр. Қатаң бақылауға алғанымыз да сол. Әкім тапсырмасы да сол, қала әкімінің тапсырмасы. Басынан қатаң бақылау алып, кемшілік жібермеу да, істеп болғаннан оны қалпына келтіру емес, сол кемшілік жібермеу туралы салынып жатқан кезінде, иә, басынан бастап кемшілік жібермеу деген сияқты.
Қазір мердігер мекемелерін үй соққаннан кейін жаңағы 5 жылға дейін кепілдік береді деген. Ол өз күшінде ғой, өз күшінде. Өз күшінде. Өзгеріс жоқ. Өзгеріс жоқ. Кепілдік мерзімін алады. Сол кепілдік мерзіміне сәйкес олар құрылыс жұмыстарында орын алған кемшілік болса, қалпына келтіруге міндетті. Бірақ енді құрылысшыларды барлық нәрсеге осы эфирді пайдаланып отырып айтып кеткім келеді. Бұл жерде күтіп ұстау деген бар. Мысалы үшін енді үйдегілер трубалар бізде водосточный сток деген бар. Сол жерге бутылка тастап жатыр, баклашка тастап жатыр. Соның кесірінен ол трубалар бекітіледі да, су өткелмейді, трубалар жарылады. Бұл мердігердің кінәсі емес қой, былай айтқанда. Мердігер өз міндеттемесін орындады, салып берді. Ал күтіп ұстамаған соң сондай кемшіліктер шығып жатыр. Содан кейін айқай-шудың бәрі қайықтан шығып жатыр. Мердігер мен кінәм емес дейді, тұрғын оны мойындамайды. Сол кезде бізде сондай түсінбеушіліктер болады. Немқұрайлық қарайды. Соны қазір айтқым келіп отқан сол телекөрермендерге айтқан күтім ұстау деген болады. Өздеріңізде сәл өздеріңіздің үйлеріңіз болсаң, соған сәл мұңайлықпен, жанашырлықпен қарасаңыздар. Сондай жіберлерді жібермесеңіздер, сол кезде ондай болмайтын еді. Кейінде біздің құрылыс сапасында соған жамандай береді. Құрылыстың сапасы нашар, ойбай қаражат жеп қойыпты, ананың сапасы нашар. Ондай да емес қой, біз мемлекетті қабылдап аламыз, тексереміз, сантиметрін ішін есептеп, жұмыс бар, сметамыз бар, сметада қандай жұмыс бар, соның бәрін есептеп, онан кейін қабылдауға аламыз. Келсем сапасынан нашарлықтар болашар, ондайды енді өткізіп қалатын шығармыз кейінді. Бірақ жаңағы бастапқы нәрседе де күтіп ұстауды жақсылап ұстайтын болса, жауапкершілік болса, сол кезде бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Біз құрылысшылар өз міндеттемелерін орындайды. 5 жылдық кепілдік мерзім ішінде жіберген кемшіліктерін қалпына келтіріп беріп отырады, олар қашпайды. Жаңағы өзіне жанашырлық қараса, сәл кемшіліктер аз болатын еді ғой деген ойын білдірген. Түсінікті, сол кемшіліктер, қандай кемшіліктерге олар мердігер мекеме жауап береді? Мердігер енді конструктив жағынан, асылман конструктив жағынан. Кейін ішкі, сыртқы әрлеу жұмыстары өзіне өзі түсіп жатса, ол қалпына келтіреді. Енді механический дейміз, біреу барып түртіп, өзі бит сындырып қойса, ол мердігердің құқысы емес, міндеттемесі емес, оны мердігер жөндеп беруге құқылы емес. Жаңағы трубаларға не тастау, ол да мердігердің несіне кірмейді ғой, иә? Енді онда да істеп беріп жатыр мердігерлер. Жүктеп жатыр, істеп беріңдер жатыр, қарапайым халық зардап шекпесін деп жатыр. Бірақ өтініш жаңағы сәл жауапкершілікпен қараса. Иә, дұрыс айтасыз. Енді Ербол мырза айтып отырсыз, жалпы бұл құрылыс сапасы карантин төтенше жағдай жарияланғаннан кейін құрылыс саласында жұмыс тоқтамады деп. Адамдар демек шоғырланып жүреді деген сөз. Осыған байланысты енді вирустан сақтану жолдары бойынша қандай да бір іс-шаралар, санитарлық ережелер қаншалықты деңгейде сақталып жатыр сіздерде? Осы төңірегінде де сөз қозғай отырсаңыз. Сұрағыңыз орынды, иә. Құрылыс нысандарында коронавирус індетін алдын алу бойынша іс-шаралар бізде жүргізілді. Әр нысан бойынша андай дезинфекциялық камералар орнаттық. Жұмысшылар келген кезде дезинфекция кетсе, мына үстіндегісі вирустан қандай болса көмек етіп, барлық нысандарға дезинфекциялық камералар орнаттық. Сонымен жұмысшылардың бәріне маска кигіздірдік, перчатка кигіздірдік, дезинфекция жасайтын құралдар қойдырдық. Енді барлық санитарлық норманы сақтауымыз керек қой бәріміз. Сондай іс-шаралар. Сонымен қатар қала әкімінің өзінің тапсырмасына сәйкес әр нысанда бір медициналық персонал дәрігер болсын деді. Сол дәрігер күніне 3 рет температураны, дене қызуын өлшеп, арнайы журналға енгізіп отырды. Бір нәрсе жағдай болған кезде сразу жедел жұмыс атқару үшін сондай медициналық персоналды әр нысан басына қоюдың амалдарын жасаттық. Соның арқасында бүгінгі таңға Құдайға шүкір бәрі дұрыстау. Індеттен амансыздар. Індеттен аманбыз. Санитарлық нормаларды сақтап жатырмыз. Енді бүгінгі таңда қайтадан көріп тұрсыздар ғой, індет күшейіп жатыр. Төтенше жағдайлар тоқтағанымен карантинде ешкім жаққан жоқ. Сондықтан да бізде құрылысшыларымызға айтып жатырмық. Сол карантин іс-шаралар, санитарлық нормалардың бәрін сақтаңыздар. Ешқандай расслабление беру болмайды бүгінгі таңда. Қатаң бақылауда деп айта аламын. Иә, енді мынау тұрғын үй құрылысының даму жоспары. Және қай аудандарда іске асырылады, құрылыс белсенді жүргізіліп жатыр. Иә, өздеріңіз білесіздер, Шымкент қаласында былай айтқанда былай қарасаңыздар, қаланың аумағы жеке тұрғын үйлер көп та, көп қабатты тұрғын үйлердің көп. Бас жоспар бойынша, бірақ қаланың 70% көп қабатты тұрғын үйлер болу керек. Соған сәйкес енді біз мемлекет тарапынан көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысын жүргізуге атсалысып, үлкен қаражат бөлініп отыр бүгінгі таңда құрылыс салу үшін. Біз осы Шымкент қаласында қазір 3 бағытта, мемлекет тарапынан 3 бағытта, 3 шағын ауданда құрылыстар жүргізіліп жатыр. Ол әкімшілік іскерлік орталығымызда, Шымкент Сити орталығымызда, сонымен жаңа тұрғын аудан Тұран.
Осы 3 жылда алдығымызды 3 жыл бойынша Тұран шағын ауданында көп қабатты тұрғын үйлер саламыз. 1 миллион 200 мың шаршы метрдей тұрғын үй саламыз. 179 гектар жер телімді, сол жерде 384 көп қабатты тұрғын үй салынатын болады осы алдағы уақытта 3 жылдың ішінде. Бүгінгі таңда енді мына Шымкент Сити шағын ауданында өздеріңіз білесіздер, 2016 жылдан бастап құрылыс басталған. Әр жылы үйлер салынып келеді. Осы 20 жылы 16 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысын тапсырамыз ол жерде. Сонымен қатар әкімшілік іскерлік орталығында да 16 көп қабатты тұрғын үй тапсырамыз биыл. 2020 жоспарында ғой, иә? 2020 жоспарында. Сонымен қатар жаңа Шымкент айттым ғой, өзіміздің жаңа районымыз Тұран шағын ауданында ол жерден 42 үй тұрғын үйдің құрылысы биыл басталған болса, соның 25-ін биыл пайдалануға тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Енді осы тұрғын үй кезегінде тұрған бізде көп балалы аналар бар, аз қамтылған отбасылар, жастар бар, жалпы жастарға да үй әлі толық беріліп үлгермеді ғой. Осы адамдарды баспанамен қамту бойынша қандай жоспарларыңыз бар? Қанша тұрғын үй беріледі деген, мысалы, осы жылдың көлемінде, жыл аяғына дейін? Осы Шымкент қаласында бүгінгі таңда жергілікті атқарушы органдарда 40 мың адам кезекте тұр. Сонымен қатар тұрғын үй жинақ банкінде 100 мың адам кезекте тұр. Соны пәтермен қамту үшін бүгінгі таңда бюджеттен 78 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізіп отыр. Сонымен қатар Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бар, ол жерде 44 үйдің құрылысы жүргізіп отыр. Және де қала бойынша 126 жеке кәсіпкерлердің тұрғын үй салып отыр. Ағымды жылы мемлекет бюджетінен 51 үйдің тұрғын үйдің құрылысы аяқталып пайдалануға тапсырылса, жаңағы мен айтқан Шымкент кәсіпкерлік корпорациясының 44 үйдің тапсырамыз деп отыр. Және жеке салымшылар өз тарапынан 33 үйдің құрылысын пайдалануға тапсырылады. Сонымен қатар енді ана жылда өздеріңіз байқадыңыздар, жастарды пәтермен қамту деп. Бірінші, екінші деңгейлі нарықтан сатып алу пәтерлер. Осы көп балалы отбасылар, әлеуметтік асыл топтар және жастарды қамту үшін бюджеттен 8 миллиард теңге қаражат қаралып биыл. Оғанда біз порядка 1144 пәтер сатып аламыз. Жоқ, 696 пәтер сатып аламыз, және 448 пәтер салынып жатқан үйлерден береміз. Олған жаңа көп балалы отбасыларға 450 көп балалы отбасыларға пәтер береміз. Осал топтарға 394 пәтер және жұмыс істейтін жастарды 300 пәтермен қамтимыз. Ағымды жыл. Бұл енді арендный жүйе, арендаға берілетін. Сонымен қатар айтып отырмын, мына Шымкент Ситиде 16 үй, әкімшілік іскерлік орталықта 8 үй және Тұран шағын ауданында 25 кредит көп қабатты тұрғын үйлер тапсырамыз. Олардың бәрі жаңағы тұрғын үй жинақ банкісіне беріледі. Сояқтың салым салдарында таратылатын тұрғын үйлер барындар. Бағасы және пайыздық мөлшерлемесі қалай болады мысалы? Енді нұрлы жер бағдарламасы сәйкес, өздеріңіз білесіздер, бұл жерде бағдарламалар көп. Әркім өзінің жалақысына байланысты. 7, 20, 25 бағдарламасы бар. Шаңырақ қазір насыған шаңырақ бағдарламасы бар. 5, 10, 20 деген бағдарламасы бар. Бақытты отбасы деген 2, 10, 20 деген бағдарламамыз бар. Енді бұл жерде жалақысына байланысты. Мысалы үшін бақытты отбасы деген ол жалақысы төмен, пайызын төлеген болсын, ол жерге 2%-бен бастапқы жарнамасы ол 20 жылға бөліп төлеуге мүмкіншілік бар. Жаңағы 5, 10, 20 деген бағдарламамыз, ол жерде жалақысы 100 мың теңге жетпейтін болса, солар алынады. Және одан кейін жалақысы 100 мың, 50 мың теңгеден жоғары болатындар 7, 20, 25 бағдарламасымен алып. Сондай бағдарламалар орнатылған. Салымшы болсаңыз, тұрғын үй жинақ банкісінің салымшысы болсаңыз, жалақыңызды олар жаңағы несиеңізді төлеп беруге мүмкіншілігіңізді подтверждать етсе, тұрғын үйді беріле бастайды. Жаңа жастарға және көп балалы отбасыларға арендный жүйе дедіңіз. Аренда. Олардың бағасы бөлек есептелінетін шығар. Олар тегін беріледі ғой. Тегін беріледі. Арендаға, не жалға тегін беріліп отырады да. Сонымен қатар ана талаптары табысына қарай талаптар бар. Одан кейін жаңа кредиттік үйлеріміз. Енді нұрлы жер бағдарламасы сәйкес 200 мың теңгеден берілген. Бізге Шымкент бағасына бекітілген 200 мың теңгеден шаршы метр сатылады оны. Сосын әңгіме барысында айтып отырсыз, Шымкент Ситидегі үйлердің құрылысы деп. Жалпы Шымкент Сити деген кезде біз көз алдымызға жаңағыдай қаланың ішіндегі қалашықты елестеттік кезінде. Жаңағы шапалақ ұрсаң свет жаны, шапалақ ұрсаң өшет, ақылды үйлер деді.
сол қарқынды жұмыс қашан басталады? Ол жағынан қалай болып жатыр? Сұрағыңыз дұрыс. Мен айтып өткенім, Шымкент Сити бойынша айтып өткенім, ол бюджет тарапынан салынып жатқан үйлердің құрылысын айттым. Ол жерде бүгінгі таңда айтып тұрмын ғой, биылғы 16 көпқабатты тұрғын үй 1048 пәтер тапсырылады. 61 мың шаршы метр. Сонымен қатар ол Шымкент Сити шағын ауданы 12 ауданға бөлінген біздікі. Соның бірінші бөлігінде мемлекет тарапынан салынып жатса, қалған бөліктерінен Шымкент СПК дейміз ғой, СПК Шымкент арқылы, мысалы, сол жерде тұрғын үйлердің құрылыс жүргізеді. Осы Қазақстанға әйгілі бір компанияның бір Хайвыл. Сол Хайвыл компаниясы сол Шымкент Ситиден жер алып, бүгінгі таңда уже үйлердің құрылысын бастауға жер қазу жұмыстарын бастады. Осы үйлер, жаңа сіз айтқандай шапалақ ұрсаңыз свет жанады. Паркинг бар астында, артында паркі бар. Енді айтқандай, второй класс комфорт, екінші деңгейлі комфортты үйлер салды. Олардың да енді біз үкімет бағасынан қымбат болады олардың шаршы метрі. Бірақ жаңа сіз айтқандай умный город болады, ақылды қала. Ақылды қала, иә? Өздерінің үйлерінің дизайны да басқа, олардың планировкасы да басқа. Жаңағыда айтқанда барлық жаңа үй технологиямен қамтылған үйлердің бірі болып салынады оларда. Енді Құдай қаласа олар үйлерін бітірсе, жаңа үйге кіріп шапалақ ұрып свет жандыра бастаймыз. Сәл қымбатырақ болады дегенмен, бірақ жалпы жұртшылықтың қалтасы көтеретіндей баға болатын шығар. Сыртынан ғана тамсанып өте бермейші. Қарап қане өте жүрмей дейсің ғой. Бұлар мекемелер енді өз қаражатына салған соң, енді ол жерге жанның технология болсын, әр шаршы метрін есептеп қояды ғой. Бағаға араласа алмайсыздар, иә? Бағаға араласа алмаймыз. Сондықтан олар өздерінің есептеп, осы нарықта өтеді деген бағасын қояды ғой. Дұрыс па? Аспандағы бағаны қойсаң өтпейді. Сондықтан олар ол анализ жасады қазір бүгінгі таңда. Осы үйлерді осындай бағадан сата аламыз деп анализ жасап, сол бағаны бір белгілеген, бір бағаны қойып отыр. Қазір мен ол бір бағаны айтсатын болсам, ертең ол өйткенде өсіп кететін болса, тағы дұрыс болмайды. Сондықтан нақты бағасын айтамаймын қазір. Бірақ біздің үкімет тарапынан салып жатқан бағадан жоғары болады. Оны ертең айтып өтуіміз керек. Енді айтып отырсыз ғой, кәсіпкерлердің тарапынан салынады деп, иә. Тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр, сіздердің басқармаға адамдардың тарапынан ең көп түсінбеушілік танытып қойылатын сауалдар қандай? Неге көбірек жаңағы жауап жасайды дейміз ғой, көңілі толмай хабарласады. Сауалдар қоя береді, алайда оның жауабы біреу ғана. Соны қазір халыққа осын пайдаланып айтып өтсеңіз. Және сіздердің құзыреттіліктеріңізге жатпайтын мәселемен хабарласатын тұрғындар болып тұра ма? Соны да түсіндіріп өтсеңіз, нақты сіздердің құзыреттіліктеріңізге не жатады? Сіздерге қандай сұрақтар арқылы хабарласуға болады, осыны кеңінен түсіндіріп. Кеңінен түсіргенде біз құрылыс басқармасы өзі түркі құрылыс салады. Мысалы, былай айтқанымызда, основной политикамыз көпқабатты тұрғын үйлер жүргізуді. Біз енді құрылыс деген соң, біздің басқармаға бәрі звондай береді, құрылыс деген соң болды. Үй салатсың ба, пәтер қашан бересің? Пәтердің бағасы қандай болады? Енді бұл бағдарламаны біз жүргіземіз, біз саламыз, тапсырамыз, арғайы бұл пәтерді тарататын, пәтерді бөлетін басқа басқарма бар. Солмен көбірек шатастырады бізді. Сұрақтар, содан көп сұрақтар туындайды. Пәтерді қашан бересің, қаншадан сатасың, неге анау алып қойды деген сұрақтар. Неге мен алмадым деген, е? Соны біз айтамыз, бұл біздің құзырымызға кірмейді, бұл бағдарлама басқа нәрсе жүргізеді деп. Сондай сұрақтар тұрады. Содан кейін жаңағы басында да айтып кеттім ғой, сапа. Көп туындайтын сұрақ сапа. Үйлердің сапасы, әлеуметтік нысандардың сапасы. Сол енді, мысалы үшін бір үлкен мағынаны білетін газ мәселесі. Біз тұрғын үйді саламыз, суеттерімізді пайдалануға береміз, бірақ газ үйге қосылмайды. Неге дейсіздер ғой? Өйткені өзінің талаптары бар да, бір үй салынған соң, соның 70-80% үйді толық қамтылу керек, сол жерге қоныстану керек, одан кейін олар документін тапсырып, әрқайсысы лицевой счет ашу керек, одан кейін барып газды қосады. Лифті де сондай, қателеспесем? Лифті енді қоса береміз ғой, лифті басынан қоса береміз. Бұл жерде ең көп туындайтын нәрсе газ. Газ взрыв опасный. Әр адам өзінің квартирасында тұрмаса, өзі бақыламаса, бүкіл үйді газ қоссақ, бір жерден утечка болса, ол взрыв опасный. Жанғыз болып кетуі мүмкін. Сондықтан оны әр квартира номер алып, индивидуальный номер алып, лицевой счет ашқа соң барып қосылады. Осы уақыт үйді пайдаланудан беріп, газды қосқанғанша 1-2 ай өтіп кетуі мүмкін. Осы уақытта халық елінде бәрі електер светпен тамақ істеп отыр, светпен үйін жылытып отыр, ол да өзінің адам қалтасынан ұрады. Сол туындайды. Ең ауыр сұрақтың бірі сол. Неге сразу свет, газ қосып бермейсің? Газды қашан қосасың? Қиналып жатыр, көп төлеп жатыр деген сұрақтар.
Жаңа осыны айтып жатқаным сол ғой. Әр үй пайдалануға тапсырылсын, 70% толығмағанша ол газ қосу мүмкіншілігі жоқ. Одан кейін ол біздің басқарманың құзырына кірмейді. Газы біз қоспаймыз. Газы өзінің қазтрансгаз бар. Олардың өздерінің требованиясы бар. Олар да жаңағы мойнына жүктеме алады ғой. Ертең бір жерден пожар болып қалуы мүмкін, жаңағы жарылыс болып қалуы мүмкін. Олар соған жауапты болады. Сондықтан бұл өзінің процесі бар. Сол процесс сақталмайды бізде. Сақталмайды емес, сол ұзағырақ. Сол кезде халық шулайтын сол. Неге газ бермейсіңдер? Неге үйді бердіңдер? Газсыз отырмын, жауырып отырмын, тамақ істеймін отырмын деген ең ауыр сұрақтардың бірі осы. Бірақ енді бұл сұрақтарға сіздер жауап бере алмайтыныңызды да айтып өттіңіз, жауапты мекеме түсіндіреміз, айтып түсіндіреміз, қолдан келгенше көмектесеміз, бірақ енді халықтың көңілінен шығу қиын ғой, өздеріңіз білесіздер. Айтқан нәрсенің көңілінен шықпайтын болса да сен жамансың, айтқанда. Сол енді мүмкіншілігінше көңілдеріне шығудың амалын жасаймыз. Енді халықта әрине өзі сонша еңбектен тапқан қаржысына сатып алғаннан кейін жауапты мекемелерден талап етеді ол кісілерде. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалыпты. Сөз соңында халыққа айтар, қандай да бір жаңалығыңыз болса, пікіріңіз болса, біз қоймаған сұрақтар алып қосарыңыз бар болса айтып өтсеңіз. Мархабат. Енді бұл жерде қазір халыққа айтарым только енді жаңа айтым төтенше жағдайлар алғанмен карантинде ешкім алған жоқ. Енді өздеріңіз қазір байқап жатсыздар. Төтенше жағдайды алып тастаған еді, халқымыз қалаға шығып, бұрынғыдай еркін жүріп жатыр, бірақ мына коронавирус деген нәрсе, індет өте жаман нәрсе. Сол коронавирусқа қарсы санитарлық нормаларды сақтаңыздар. Соны сұранатын басқа. Құрылыс жағынан біз күнделікті жұмысымыз істеп жатыр. Жалғаса береді, иә? Жалғаса береді. Рахмет көп-көп, алтын уақытыңызды қойып келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Халықтың көңілінен шығатын сапалы құрылыстардың қарқыны жүре берсін деген тілек білдіргіміз келеді. Құрметті көрермендер, жаңа күн саздық парақ бағдарламасын енді таңғы жаңалықтар сабақтайды, одан кейін сіздермен қайта қауышамыз.